рахмет. Жалпы енді туған күн дегенде мен өзім бала кезімізде қатты тойламайтын едік. Мен өз басым туған күндер бірін юбилейлер тойлайтын едік. Бір 50 жасқа толып отырған, 60 жасқа толып отырған, қазір 1 жастан бастап тойлаймыз, бәрін тойлаймыз. 2 жасында тойлаймыз, 3 жасында тойлаймыз, 47-ден 47 жасында тойлаймыз керек десең. Қазір барлығын тойлаймыз. Мен бала кезімізде біз туған күн тойлап отырғанбыз. Әсіресе баланың туған күн тойлап отырғанын мен қатты көрмейтін едім. Біз өзіміз тіпті білмеймін. Календарь жоқ болды ма, білмеймін әйтеуір. Туған күнді ұмытып кететін едің ғой кезде. Кешкілікте шай ішіп отқанда әйтеуір мамамызға рахмет. Сол есіне түседі. Ей, бүгін қай күн еді? Үйде кешкі шай ішіп отырғанды кезде. Ей, бүгін он емес пе? Мә, бүгін Төкетайдың туған күні ғой дейді. Уж кеш болды, қалай қуанатынын білмейсің уж. Ана жерде бар ғой, обычно таңертең есіге түсіп жатады ғой, жоқ қазір. Сондағы подарканың түрі ғой сол бағыттағы. Төкетайға екі порция дейді. Бітті. Қазіргі балдар заказ беріп қояды алдын ала. Осыны алып бер мен туған күн. Қазір түнгі 12-ден бастап тойлайды ғой туған күнді. 12-ден. Бұрын біз ұйқыдан тұрғанда ғой. Қазіргілердің күні 12-ден бастады. Түнгі 12-ден ұйықтамай жүреді ғой. Шынымен. Іші бәрі актер ғой, шетінен бар ғой. Ана үйдің ішінде біреудің туған күні болса, ол да как будто бір білмей жүрген адам секілді жүреді. Ана қалғандары да анаған білдірмей жүреді. Ана бірдеңелерді тасып кешкі 12-ге дайындап жатыр ғой жаңағы. Көрсетпей ананыққан, көріп қойған жоқ, анау біліп жүр туған күні иесі өзі. Как будто білмегенсің, актер деймін бәріміз бар ғой, мықты актерміз ғой кәдімгі. Аналар да білдірмей өздері піш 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 деп бірдеңе істеп, кешкі 11-дің кезінде как будто ұмытып қалған адам сияқты дымыс істемей, білдірмей телевизор қарап отырады біреу. Ана туған күн иесі жайлап қорқып қояды арасында жаңағы 11-дің кезінде спальныйларды қарап, мынау ұйықтап қалған жоқ па деп қарап жаңағы. Сағат 12-нің кезінде свет сөндіріп, тортпен келатырғанда жаңағы хэппи бездей ту ю деп келатырғанда құдай сақтасын актерский ойнап кетеді ғой. Не ожидал вообще, вообще мен вообще білген жоқпын бүгін нешесі деп кәдімгі бар ғой. Құдай ай, кәдімгі актер болып қаламыз ғой бәріміз. Аналар да дым, кейбір жастар тортты бетіне жағып кәдімгі бар ғой. Сөйтіп ататын кездері болады. А қазіргі балдар кәдімгідей күннің санап, мен туған күніме бір ай қалды деп кәдімгі санап жүреді. Біз вообще туған күнді білмейтін едік. Үйтті туған күн жасағанда да бір кітаптың ортасында бір гүл қыстырып әкеліп тұратын. Қазіргілердің подаркалары күшті. Енді жалпы мен туған күнімді, алғашқы туған күнімді 25 жасқа келген кезде тойлаппын. Ең бірінші туған күн. Осы қалаға келгенімде, енді 2000 жылы мен шыны керек осы қалаға келіппін 20 жасымда. Қазір енді алдарыңызда сахнада жүргенімде 20 жыл болып қалды. Тіпті ойнап күліп жүргенде тіпті 40-қа толғанымды да білмей қалдым бір оны. Мына 40 ең бірінші туған күнім 25 жасымда өтті. Осы қалада ол кезде мына агротехникалық университетінде бір төртте төрт кішкентай жатақханадан бастадық. Бөлмеден алғаш келген уақытта барлығымыз сөйтіп бастадық қой. Мына адам өзі кішкентай бөлмеде тұрған сайын бір пейілі кең бола ма, қонақ шақыра бергім келеді. Мына үй үлкейген сайын бір пейілің тарылатын секілді бір. Мына кейбір коттедж салып алатындардың өздері көп қонақ шақырып жатқанын көрмейсің. Құш сойды жинап жүреміз бе қайта қайта? Одан да бір биік залға отырғыза салайықшы дейміз де. Кейбір особняк салып алатындар бар. Былай бір километр, былай бір километр. Айналасы охрана. Керек десең өз үйіне өзі кіре алмай жүреді, не то что қонақ шақырмақ түгіл. Анда кішкентай бөлмеде тұрсаң қонақ бітпейді ғой, байқайсыздар ма? Сонда туған күн тойлап жатқанда деп бүкіл ауыл шақырып тұрық қой. Кәдімгі бір хан сарайында үйің бардай жаңағы. 25 адам шақырдық қой, келмейтін шығар деп ойладық қой, бір екі үш адам келетін шығар. Оралдыкілер сондай ғой деп. Жоқ, сөйтсем 28 болып келіп тұр. Ана бөлмеге шешініп үйдің қасына бір кафе дайындап қойдық. Кафеге дайындалып түнгі сағат 2-де барлығын үйге жіберіп барып жата беріңдер деп мөлдір екеуміз енді ол кезде дым қалдырмайсың ғой столдың үстінде тарелкаға дейін сары пакетке салып алып үйге келсек есік ашылмайды ғой. Есікке дейін жатыр ғой былай қырымен жатып алғанда барлығы. Анам бүйтіп ашам ашам ашылмайды. Итеріп мөлдірді әзеркеге жібердім, тұш деп есік жабылды резко. Одан кейін барып өзім әзер кірдім ана бөлмеге, кәдімгі аяқтың ұшымен тұрып қайда жатсам екен деп. Сөйтіп отырған кезде бір балкон бар, білмеймін не мақсатпен салған, сол кезде бір метр былай, бір метр, бір метр болды. Білмеймін бір адам шығып таза ауа жұту үшін істеген ба, түсінбедім енді. Сол жерге жатуға тура келді ғой. 25 жас туған күнім алғашқы жаңағы. Сөйтіп не керек бүктеліп сол жерге жаттым. Түс қайта бір сағат 1-дің кезінде ма у шу болып жатып шошып ояндым. Ойбай ойбай деген бірдеңе шошып кеттім бар ғой кәдімгі. Бір кезде шығып не болды деп біреуге бірдеңе болып қалған екен деп едім. Маған қарап саған не болды дейді. Маған жүрді бар сендерге не болды, ей саған не болды дейді. Сөйтсем мына жағы қан ғой былай кәдімгі полный. Шошып кеттім, үсті басымды ұстап қараймын, вроде бәрі нормально. Сөйтіп қарасам, сөйтсем ана ауылдан келген біреу аласың мен ет алып келген ғой.
Сон балконға қойып қалған екен, ол күн шыққан еріген ана жердің барлығы қан, мен сонысын ұйықтап жатыр екенмін де. Көз алдарыңызға елестетіп көріңізден, представьте, ашып қалған қанның үстінде жатыр жам. Соны жиналған сайын соны әңгіме қылып отырамын. Бұл 25 жасымда. Ал мына 40 жасқа толғанда да бір есте қалғаны бар осы қазан айында. Менің 3-ші қызым Аяру, енді папасының қызы, жалпы өзім қызым, енді өзім қызым, бәрі бүкіл бала өзім балам ғой, енді Аллаға шүкір. Әне бірінші рет біз қазақта атасының баласы, екінші әжесінің баласы деп жатырмыз. 3-ші қызым менің папасының баласы. Арамыз бір күн. Сол қызым менің қазір бір ай қалғаннан бастады ғой. Бір айдан кейін менің туған күнім. Қазір балдар сондай ғой. 29 күннен кейін туған күнім деп күнде санады. Обратный отчет кетті бір олимпиада болайын деп тұрғандай. И күнде айтатыны бір сөз. Папа маған мысық алып берші деп. Не істейсің ол мысықты? Бәрінде мысық бар біздің сыныпта. Маған мысық берші. Іші ақ деді. Ақ мысық. Ойыншық па жоқ, живой. Күнде сол туған күні келген кезде алсақ алып берейікші бір айға ақсады. Шошқа емес қой енді әйтеуір мысық қой құрсын. Біздің үйде де мысық болған енді деп. Сөйтіп не керек? Мысық жаңағы. Қайдан аласың? Қалада, ауылда жақсы еді ғой, бәленшен мысық туып етіп алып келесің ғой бір. Сөйтсем жаңағы объявлениемен қарасам, Светлана Сергеевна деген кісіге хабарластым, өзі мысық ит сататындар сондай фамилиялар ғой жалпы енді. Мен Айгүл Батырғалиева деген мысық сатып жатыр дегенді естіген жоқпын енді бар ғой. Енді сатса енді бір соғым сататын шығар енді именно, бірақ мысық ит сатып жатырған көрген жоқпын. Сөйтіп юбилейнийдің артында екен, Победаның бойында, өзі жалпы ит мысық ұстайтындар сол юбилейний мирада қалып қойды өзі негізі. Целая Целиноградтың бойынан енді левый берік жақтарда мысық итті асырап отырғандарды көрген жоқпын мен қарпе. Сөйтіп үйіне келдік, объявление бойынша адам өзі немен айналысады соған ұқсайды екен. Жоқ, расымен бар ғой. Үйіне келдік те жаңа қоңырау бастық қой. Тың-тың деп еді. Ана жақтан дауыс шықты ғой. Кто там? Мен адам сөйлеп отырмын, мысық сөйлеп отырмын. Это мы по объявлению пришли. Сейчас. Есік ашылып еді, құдай сақтасын. Таза бір кәдімгі мысық тұр ғой. Құйрығы жоқ демесең кәдімгі бүйтіп қалған кәдімгі. Что хотели? Ну мы котёнка хотели, вы же по объявлению звоним деп. Сонда сұрағын қарасаңшы. Порода какая деп. Мен вообще мысықтың породасын білмейді екен бар ғой. Біз вообще қазақ мысықтың породасын білмейміз ғой. Біз ақ мысық, қара мысық, ала мысық бітті ғой. Ол породасын қайдан білейік? Сосын айттым, белый дедім, белый. Ну понятно, порода деп. Ну бег белый есть, все нам деді. Пород не надо нам, главное белые кошки есть. Ну пород, белый дай, можно посмотреть деді. Ладно, проходите. Кәдімгі жүрісіне дейін мысық болып кеткен ғой кәдімгі. Мен бірінші рет андай мысықтың кәдімгі түр түрін көрдім ғой, өмірімде бірінші рет. Мысықтың да түр түрі бар екен ғой, кәдімгі қырқылған мысық, жүні салбыраған мысық керек, кішкентай керек па, ұзыны керек па, біздің ауылдағы мысықтар күшті еді ғой деймін де вообще. Ана мысықтар дегендер бар ғой, кәдімгі бар ғой. Сөйтсем мысық акасы үйдің жануары екен ғой. Біз ауылда білесің ғой, мысықтар деген вообще кешкілікті ұйықтардан қолымен де ұстамайсың ғой, байғұс есікті ашасың да аяғымен деп шығып кететін жаңа. Еще үйге біреу кіріп кетсе айтамыз, мысық кіріп кеттесің, қараңдар дұрыстап деп. Сол мысықпен алысып жүретін біз ғой. Бізде ауылда мысықта тек бір ақ қана міндет қой, тышқан аулау бітті, одан басқа жаңағы мысық асырап оны сипап отырған адам көрмейсің ғой. Ана мысықтар деген кәдімгідей адам менсінбейді еще. Тура көзіңе қарап, біздікілер бүйтіп қарап қалсаң зыр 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 секіріп кетеді ғой. Аналарың бүйтіп жатыр. Соның ішінде әппақ одеял, әппақ простинаның үстінде бір әппақ мысық жатыр ғой. Көргеннен қорықтым ғой сол мысықты. Өйткені ана астындағы бар ғой, ана төсегі менің үйдегі төсегімден артық бар ғой. Қызым тұрды да, осы мысықты аламын деді. Кішкентай бір котенок такой. Все, осы будем брать, покупать деді. Бір қойдың бағасымен бірдей өзі. Сосын ана Светлана тұрып айтты, подожди деді. А что случилось? Вы должны покупать домик деді. Айттым, домик бар енді, біз қайда тұрамыз, сонда тұрады ғой енді. Мысық деген сондай емес пе деді. Нет, это шотландская порода. Домик должно быть. Хорошо дедім. Өзі домик бір попугай дүние сияқты, бойы ұзындау екен, биік. Хорошо деп еді. Подожди деді. Не оқып қалды? Тасы бар екен бір тырнағын тырнайтын. Камен должны покупать. Хорошо деді. Подожди деді. Не оқып тағы деді. Бір ойыншығы бар екен, соны алыңдар. Хорошо деді. Подожди. Тұра түсті дедім мен. Құрсын мысық емес бір келін алып жатырғандай болдық қой. Дүниесі мен кәдімгі. Болды беріңдерші, все болды деп жаңа. Сөйтіп ана мысықты үйге алып келдік. Әкеліп қойдық. Екі күннен кейін ана Светлана звондап тұр. Прививкіге апарыңдар дейді. Какой прививку? Прививка. Мен айтамын, біз мысықты прививка апарамыз ба?
Нет, обязательно прививка деп. Адресін айтты, Иманованың бойында екен. Ладын дей салдым, біз баланың уақытында прививка апармайсың, мысықты апарасың ба? Сөйтіп арада 15 күн өтті. 15 күннен кейін қарасам, ана мысығым бүйтіп кетіп барады қазір. Настроение жоқ, талып бүйтіп шошып кеттік. Светланаға звондадым. Что-то это кошка вообще без настроения, что-то. В смысле, дить? Ну, да как-то он так вот. Что, дить? Ну, он что-то вяльный такой. Ногу вот так дергает, что-то. Вы прививку сделали? Нет, таким. Вы что? Ай, давай, халяв, черт, ладно, ладно, дед. Мультер говорит, прививка, а паркушь, дед. Мисуйте, без баланың біреуін прививка апармаппын бар. Сол наказание ма деп ойладым сол. Сол мысықты апар енді прививкаға деген секілді. Бес балаңды прививкаға апар, сол мысық тасып жүрген өзің апар деді ғой. Аяп кеттім ана мысықты бар ғой. Алдында қойныма салып алдым куртканың. Ешкім көріп қоймасын құрсын. Тұрсынбек 40-қа толғанда ал жейін деген ба деп жаңағы. Ит мысық ұстап жүретіндер болды қалада бір. Сөйттім де адрес бойынша барсам, мәссаған ана. Ит мысық ұстайтындар көп екен ғой бізде. Еще анау мынау адамдар ұстамайды екен. Кәдімгі сөйлесіп отырғандары прям такое. Ой, какой кот-то у вас. Какой красивый такой. Бутю-бутю. Сладкий, пушистый такой. Кілең сондайлар отыр. Мен неғып отырмын деп қоямын жаным. Менің мысығым қойнымда. Қой құрсын шығарайын қазір. Кілең жануар жақсы көретіндер ғой. Біреу айқайлап жүрер. Неге қолтаңға тығып алғансың деп. Аналар кәдімгі контейнермен сөйтіп отыр ғой. Мен алдында аккуратым ешкімге көрсетпей ана мысықты қолтығымнан алып өмір бақи бір мысық жақсы көретін адам құсап. Ана байғұсты тіземе қойып сипап отырдым қойып жаңағы. До того ана мысықтың өзі қарады ғой маған бүйтіп. Таң қалғаннан не болды саған деген секілді. Сөйтіп отырғанда кезек маған келді. Бірінші рет өмірімде мысық қарайтын врачқа кірдім ғой. Таң қалғанымды айтайын. Тек кіріп келіп едім анандай врачты. Өмірімде бірінші рет көрдім. Ой, кто нам пришел? Кто нам пришел? Какие глазки? Ушки какие? Такой сладкий. Заболели, да? Заболели, да? Заболели? Как зовут? Как зовут? Как зовут? Ай, Тұрсынбек. Мен танып тұрған шығар деп ойлап тұрмын ғой қайдан білемін танып айтып жатыр ма деп жаңағы сөйтсем Тұрсынбек Тұрсынбек деп мысыққа қарай кетіп баратыр мен айтамын ей я Тұрсынбек ол Барби ол деп сөйтіп жатқанда жаңағы аптекаға барып келдік бір дәрі жазып берді бірінші рет врачтың жазуын түсіндім ғой ана мысық ит қарайтындардың жазулары түсінікті болады екен сосын аптекаға бардым да беріп едім қарады да дәрілерді сұрасы тік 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 деп бере салды таңқалып қалдым бар ғой е біздің аптекаларда деймін да білмеймін мен басымда солай ма сіздерде бола ма қолында қағаз берсең не түсінбейсің ғой не жазып берген бересің өздері түсінеді бір бірін так парацетилин так парацетилин нету почти такой же есть марацетилин да там марацетилин так цитретин нету цитретин ну почти такой же есть муркротин есть да вот а точно сондай ма деп почти такой же да нет разницы да так сикаретин сикаретин нету есть микаретин дейді сосын көшеден біреу сұрайды жазылдың ба десе почти жазылдым деп жүре бересің да жаңағы өйткені почти сондай дәрімен емделгеннен кейін уже почти жазылдым деп жүресің сіздердің де бастарың сондай бола ма жалғыз менде ма десем сөйтіп ана мысықты не керек үйге алып келдік ана мысық деген анау мынау мысық емес екен құрсын кәдімгі бар ғой анау мынау тамақ жемейді өзінің тамағын ғана жейді анандай бір бізде анандай біздің мысықтар күшті ғой бүйтіп столдың астында жүреді ғой бірдеңе түсіп кетсе екен деп жаңағы анау вообще дастарханға жақындамайды бар ғой вообще біздің мысықтар күшті ғой соғым бірдеңе сойып жатсаң без анау мынау лағып жасаң бітті ғой сонымен той ғой оларға анау вообще алдына бір жуынды нан қалып қойған столдың үстіне бір вообще өзінің тамағы өзінің сүті мөлдірге айтамын ғой мына мысық саған қарағанда жақсы деймін да сен столдың үстіне не қалса бәрін жеп қоясың ғой деймін да жаңағы бізде әйелдер сондай ғой первый қалса первый жеп қояды анаң қалса анаң жеп қояды қалған бауырсақ банан сосын жүреді ғой диета ұстау керек еді деп жаңағыдай а мысық мысық еще паспорты бар кәдімгі бар ғой еще кәдімгі аталары қандай болған жеті атасына дейін жазылып тұр қызыма айттым құрсын мынаны біз өлтіріп алармыз бір күні мынау анандай мысық емес өз күнін өзі көріп жүретін біздікіндей мынау че то необычный өлтіріп алып ертең мысық жерлейтін жер іздеп жүрерміз ана светланаға қайтарып берейік өзіне құрсын тегін алып кетсін деп жаңағы звондасам
қызын қайтарып беріп жатқандай жаны шығып кетті ғой кәдімгі. Вы что? Мама только от вы. Деп ана шешесі жүрегі ауырады дейді, құрсын мысықта да жүрек бар ма деп қалдым мен. Сосын ладно дедім да, объявлениеге жазып жіберейін деп. Сөйтсем, отдам хорошие руки деген объявление толып тұр екен. Өз біз мен сияқты бір қазақтар ма деп ойладым, алып-алып сата алмай жүрген. Сөйтіп жазып жіберді, фотосын салып жіберді, түрі әдемі енді бүйтіп қалған. Екі күннен кейін кәдімгідей бір әйел кішкентай баласымен келіп тұр. Мы вот вы, да, продаете? Не продаем, мы просто хотели отдать. А, деп ана мысықты көрді де, баласы ғашық болып қалды. О, осыны алам, алам, деді. Мен айттым, подожди, дедім. Вы должны взять домик, деп жаңағы. Тас итін мысық ойыншығымен қайтарып жібергенмін ғой жаңағы. Сөйтіп құтыла салғам. Бұл енді менің 40 жасқа дейінгі қызықты болған оқиғаларым, арманым ғой жаңағы. 50-ге толып, 50 жаста болған осындай қызықты оқиғаларымды айтып тұру, бұл менің бір арманым. Аман болыңыздар, рахмет!